Адам саудасы туралы ислам не дейді? Исламда адамның өмірі бұл қасиетті бағаланады. Өйткені Алла тағаларының қасиетті кітаптарында ең бірінші құнды дүние бұл адам. Яғни барлық адамдар Алланың ең жоғары дәрежесінде жаратылған мақлұқтар деп танытылады. Соған байланысты басқа әлемнің барлығы сол адамдарға қызмет ету үшін деген мәндегі жаңағы аяттар бар. Яғни бүкіл әлем, бүкіл жаңағы мүмкіндіктер, нығметтер осы адамзат баласына қызмет ету үшін жаратылған. Алайда осы адам өзіне берілген осы мүмкіндіктерді, нығметтерді ғана пайдаланып қоймай, кейде өз-өзіне жаңағы қатыгездік жасау деңгейіне шейін түсуі мүмкін. Сол кезде жаңағы адамдардың еңбегін пайдалану, адамдардың хақысын жеу, тек қана адамдардың хақысын жеу емес, өз басын да саудаға салу. Осы орайда бұған ислам түбегейлі қарсы болатын себебі, адамның өмірі бұл ең қасиетті деп саналған дүние болғандықтан, оған қол сұғуға харам етілгендіктен, оған жаңағы басқа адамдардың араласуы мүлде рұқсат жоқ. Әрине, бұл соғыс жағдайында, кепілдікке түскен жағдайда, басқа кездердегі шарттар бөлек. Бірақ бейбіт жағдайдағы адамның саудасы бұл жаңағындай адамзатты адамның жанына қарсы бағытталған қатыгездік деп санау керек. Керісінше, исламда бұл адамдарды немесе әртүрлі саудаға құрбандыққа түскен, құлдыққа түскен, күңдікке түскен адамдарды азат ету дәріптеледі. Яғни бір адамды азат ету, бір адамды құлдықтан құтқару, жаңағы сақара толған алтыннан немесе сақара толған байлықтан артық деген сияқты мазмұндағы дүниелер бар. Бұл нені білдіреді? Адамның бас бостандығы, тәуелсіздігі бұл ең басты дүние. Жалпы исламның өзінің негізгі мазмұны адамның тәуелсіздігіне негізделген. Егер адамның тәуелсіздігі болмаса, басының бостандығы болмаса, Құдайдан берілген бұйрықтарды да орындауға мүмкіндігі болмайды. Сондықтан бұның барлығы жүзеге асыру үшін адам ең бірінші бас бостандығының болуы керек. Ақылы болу керек, бас бостандығының болу керек. Ал бас бостандығына қол сұққан адамдар, ол әрине жаңағы Алланың қойған заңдылықтарына қарсы келген адамдар, ол адамдарды пайдалану. Қазіргі кездегі адамдар мынау азғындықтың деңгейіне түскен кезде осы рухани жаңағы дәрежесінің төмендеген, құлдыраған деңгейіне түскен кезде оңай олжа табу, оңай пайда табу деген нәрсені көбірек ойлап кетті. Сол үшін істеу керек, адамдарды тегін пайдалану керек, адамдарды тегін қолдану керек, керек болатын болса оларға билік жүргізу керек, жаңа үкім жүргізу керек, тіпті ол қолынан келмейтін болса олардың жанына қас қылуда қазір адамға түкке тұрмайтын дәрежеге жетті. Бұл өз кезегінде рухани дағдарыстың, рухани құлдыраудың ең төменгі шегі деп айтуға болады. Сондықтан әрине қолына түсіп қалған бейкүн адамдарда мүмкін ешқандай кінә жоқ, бірақ дегенмен бұның да бір себептері бар, тетіктері бар. Соған жоламауға тырысу керек, содан аулақ болуға тырысу керек. Ол қандай адамдар саудаға түсіп кетеді? Жаңағы әртүрлі құмар ойындарына түсіп кеткен адамдар, әртүрлі тез жүріске түсіп салынып кеткен адамдар, әртүрлі жаңағы үйге көрмей қаңғып жүрген адамдар, көп әртүрлі қылмыстық топтармен байланыс құрған адамдар осындай сауданың құрбанына айналып кетеді. Сондықтан үйінде отырған адамды ешкім ұстап алып кетіп саудалап жатқан жоқ. Сондықтан бұл адамдардың рухани өзінің өмірінің мәдени тетіктерін қалыптастыруда сондай құрбандыққа түсіп кетуден алдын алатын дүниелер. Әрине, бұның ішінде жаңағындай діни бағыттағы негіздерде жамағат негізінде кіріп та кейін басқалардың қолжаулығына айналып кетіп жатқан адамдарды да қосу керек. Бұлар ізгі ниеттен туындап сол адамдарға қосылып кейін өздерінің қандай топтан шыққанын білмей қалып жатқан адамдар. Сондықтан біз бұны да назарда ұстауымыз керек. Яғни дінде де өркениеттік қоғамда да адамзаттық қағидаларда да бұндай нәрселер жоқ. Бұл адамзаттың болмысына, жаратылысына, Құдайдың қағидаларына, діннің қойған нормаларына қайшы дүние.